Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Алмат ханым. Жаһандық дағдарыс, коронавирус пандемиясы, шикізат ресурстарына сұраныстың төмендеуі экономикалық белсендікті күрт бәсеңдетті. Бұл еліміздің экономикасына теріс әсер етуде. Осындай күрделі кезеңде мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев мәлімдеме жасап, нақты қадамдарды айқындап берді. Бүгін үкімет отырысында Асқар Мамин осылай деді. Премьер-министр президент тапсырмаларын тиянақты орындау осы бір күрделі кезеңнен ойдағыдай шығуға алғышарт екенін атап өтті. 2020 жылға арналған макро көрсеткіштер республикалық бюджеттің нақтыланған болжама және халықты жұмыспен қамтудың жол картасы. Премьер-министрдің төрағалығымен өткен үкімет отырысында осы үш мәселе бойынша жұмыс барысы баяндалды. Үкімет әсіресе жұмыспен қамту шараларына баса көңіл бөлді. Жол картасы негізінде бөлінген 1 триллион теңгенің аймақтарда қолға алынуын тыңдады. Қомақты қаржы бөлінген өңірлер қатарында Алматы облысы да бар. Мемлекет сараптама қорытындысы алынған жоба сметалық құжаттарының арқасында біздің облысқа 22.008 жұмыс орын құрап отырмыз. 977 жобаны іске асыруға 109.2 миллиард теңге бөлінді. Оның ішінде 58.9 миллиард теңгесі немесе 54% әлеуметтік мәдени саланың 429 жобасын іске асыруға бағытылды. Жұмыспен қамтудың жол картасының аймаққа көмегі зор. Өңірде жаңадан ашылатын мектептер саны 23-ке жетеді. Яғни қазірде салынып жатқан 16 мектепке қосымша 10200 орындық оқушыға арналған тағы да 7-і қосылады. Бұл біздің облыс үшін өте маңызды. Өйткені Жетісу жерінде 32 үш ауысымда мектеп бар. Бұдан басқа 5 ауылдық дәрігерлік амбулатория салынбақ. 53 елді мекенде сумен жабдықтау нысандарын қайта жаңарту мен жөндеу, 84 елді мекенде абаттандыру, 220 елді мекенде 500 шақырым жолды жөндеу жүргізіледі. Бұрында жол картасы бойынша жұмыстар атқарылған, бірақ бұндай көлемде қаражат алғаш рет бөлініп отыр. Сондықтан біздің міндетіміз оларды уақытында және сапалы игеру, жұмыспен қамту мәселелерін шешу болып табылады. Еңбек бағдарламасы аясында 22.000 адамды жұмыспен қамту жоспарда. Үкімет жәрдемінен жеке инвесторларда сырт қалып жатқан жоқ. Солардың есебінен 367.6 миллиард теңгеге 75 нысан іске қосылмақ. Сонда 5.000-нан астам жұмыс орны ашылады. Нәтижесінде облыс бойынша қолдау шараларының арқасында жұмыстан шығарылған және жұмыссыз тұрғындар үшін 65.000 жұмыс орны құрылады. Әлеуметтің әлеуетін көтеруге бағытталған 42.500 теңгеде көпке демеу болмақ. Сондай ақ біздің облысқа да өте өзекті болынып табылады. Өзіңіз білесіз, біздің облыста өз бетінше жұмыспен қамтылғандардың саны өте көп. 265.000 жұмыссыздардың саны 48.000. Төмендегі төлемдерді барлығы 300.000-нан астам адам алатын болады. Өңір экономикасының оң серпінін сақтауға пұл да қор да жетеді. Тұрақтандыру қорында 2100 тонна тауар, форвардтық сатып алуға 1 миллиард теңгеден астам қаражат бар. Бұған аграрлы аймақтың межелі міндетімен көктемгі егіс жұмыстарын қосыңыз. Бұл бағытта да іргелі істі бастауға үкімет қолдауы үлкен сеп, дейді облыс әкімі. Жалпы үкімет отырысында президент мәлімдемесіндегі 8 нақты міндет пысықталды. Елдің әлеуметтік экономикалық тұрақтылығын қамтамасыз етудегі даму жолдары бойынша маңызды шешімдер қабылданды. Жазира Исаева, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. COVID-19 жұқтырғандар саны бүгін елде 402-ге жетті. Олардың басым бөлігі Елорда тұрғындары. Нұрсұлтанда 191, Алматыда 90, ал Шымкент қаласынан 3 адам. Қызылорда облысынан 25, Қарағандыда 21, Ақмолада 19, Атырауда 18, Алматы облысында 9 азамат қауіпті вирусты жұқтырған. Дертке шалдыққанның 6-ы солтүстік Қазақстан облысында тіркелген. Ал Жамбыл, Түркістан өңірлерінде 5, Ақтөбеде 4 адам жұқтырған. Шығыс, батыс Қазақстан облысындарда 2 жағдайдан тіркелсе, Маңғыстау және Павлодар өңірлерінде 1-1 адамнан. Қазіргі таңда олар қажетті емдомдарын алып жатыр. Айта кетейік, бүгінде бұл дерттен 27 науқас жазылып шыққан.
Енді шартарапқа шолу жасай. Әлемде тәж-тәжалын бүгінгі күні 938 мыңнан аса адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сенсек, індеттен 47 286 адам өмірін жалмаған. Ал қауіпті кеселден 195 371-і айығып, қатарға қосылыпты. Жер жаһан бойынша күн сайын өсім 30-35 мыңнан асып тұр. Мәліметтер тіпті минут сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 200-ге жуық елде тіркелген. Негізгісі ақш елі. Құрама Штатта коронавирус жұқтырғандар саны Қытайдан асып түсті. Тіпті өткен тәулікте 1243-ке жеткен. Италия, Испания, Германия, Иран мен Францияда ауру өршіп тұр. Ал Италияда бұл індеттен қайтыс болғандар саны 13200. Дертті жұқтырғандар саны көрші Өзбекстанда 173, Қырғызстанда 111-ге жетсе, Ресейде 2777 жағдай тіркелген. Аспанасты елінде коронавирустың тіркелу дерегі азайды. Қытай қалалар қалыпты өміріне орала бастады. Орталық саябақтар ашылды, дүкендер мен көшелерде адамдар көбейді. Елдің барлық өңірінде өндіріс қайта іске қосылды. Жолда көліктер кептеліп, аспанды көк түтін торлай бастады. Дегенмен қалада сақтық шаралары әлі де сақталған. Ғимаратқа метроға кірерде дене қызуы тексеріледі, зарарсыздандырылады. Ғимараттар жиі желдетіледі. Күнделікті профилактика бейжіңдіктердің әдепкі әдетіне айналып кеткендей. Формула 1 жарысының Мерседес инженерлері және британдық мамандар мен дәрігерлер коронавирусты жұқтырған науқастарға арналған тыныс алу аппаратын жасап шығар. Құрылғыны құрастыруға бір аптадан аз уақыт кеткен екен. Қазір 40 аппарат Лондондағы бірнеше ауруханаға берілген. Егер олар өз тиімділігін көрсетсе, көліктердің қозғалтқышын өндіретін Мерседес командасы күніне мұндай құрылғының 1000 данасын жасап шығарамыз деп отыр. Негізі осындай аппараттар қазір Қытай мен Италия ауруханаларында кеңінен қолданылып келеді. Кенияда жергілікті полицейлер базарлардың бірінде көз жасаурататын газ қолданды. Осылайша тәртіп сақшылары сауда орнын жаппақ болған. Оған себеп елде карантин жарияланған. Алайда саудагерлер ережені елемей жұмысын жалғастыра берген. Осыған байланысты полицейлер осындай қатаң шара қолдануға мәжбүр болған. Айта кетейік, бүгінде Кенияда 81 адам коронавирус жұқтырып, бір азамат қайтыс болды. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Қауіпті індетпен күресте әскери полицияның жұмысы күшейді. Сарыөзек гарнизонындағы қызметкерлер тұрғындар арасында тәртіп бұзушылықтың алдын алу үшін арнайы патрульдік топ құрды. Олар Сарыөзек кенті мен әскери қалашық ішінде жұмыс істейтін болады. Сондай-ақ аудан орталығында орнатылған санитарлық бекеттерде мамандарға көмектеседі. Әскери қалашық, әскери тәртіп. Осы мекен жайда тұратын отан қорғаушылар темірдей тәртіппен қалашыққа кіріп шығып жүретін. Қазір тіпті қатаң тексеру арқылы ғана қалашыққа өте алады. Бақылау өткізу бекетінде оларды тағы медицина қызметкерлері тексереді. Мұның барлығы сақтық үшін. Сарыөзек кентінің әскери қалашығында да санитарлық жұмыстар күшейтілген. Әскерилердің мекен жайына кіріп шыққан кез келген адам жіті тексеруден өтеді. Яғни бақылау өткізу пунктінде мамандар арнайы құрылғы арқылы мұнда келген жүргізуші мен жолаушыларының дене қызуын тексереді. Тәулік бойы әскери полиция қызметкерлері өздерінің қызметтеріне сәйкес міндеттері бойынша қызметтерін атқаруды. Әскери қалашықта әскери қызметшілермен және олардың жанұяларын, денсаулықтарын қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында барлық іс-шаралар жүргізілуде. Жалпы облыс аумағында 53 санитарлық бекет орнатылған, соның үшеуі Сарыөзек кентінде жұмысы қызу. Әскери полиция қызметкерлері болса, аудан орталығында орнатылған санитарлық бекеттегі мамандарға қолдау көрсетіп жүр. Жалпы төтенше жағдай кезінде құқықтық тәртіпті қамтамасыз ету үшін Сарыөзек гарнизоны әскери полиция бөлімінің жеке құрамынан 24 адам жұмылдырылды. Тұрғындардан талап ететініміз осы жүріп тұру, әсіресе көлікпен жүру, жаяу жүру, топтасып жүруді шектеу тәртібін сақтауды талап етеміз. Себебі бұл коронавирус індетінің ең бір алдын алу жолы жүріп тұруды шектеу деп есептейміз. Аудан көлемінде 3 санитарлық пост құрылған, соның 2 санитарлық постында әскери полиция қызметкерінен 2 адам бөлініп, және 2 автотехника бөлінді. Сонымен қатар әскери бөлім командирлеріне көмек жәрдем көрсету мақсатында әскери қалашықта 4 бағытта патрульдеу жүргізілуде.
Сарузек кентінде орнатылған бекеттің бірі Алматыға шыға берісте орналасқан. Бұдан бөлек аудан орталығына кіретін екі нүктеде дәл осындай санитарлық бекеттері жұмыс істеп тұр. Олар Талдықорғаннан және Көкталдан кірер жолға қойылған. Бақылау бекетте Сарузекке кірген жолаушыдан қайда болғаны, қайдан келе жатқаны жайлы мәлімет алынады. Ары қарай мамандар арнайы базаға тіркеп отырады. Мамандардың айтуынша, бір тәулікте 100-ден астам көлік, 400-ден аса адам тексеруден өтіпті. Рахат Рахымжанов, Мади Байбосынов, Жетсу арнасы, Кербұлақ ауданынан. Қадірменді көрермен, әзірге айтар ақпарат осы. Сөздеріңізбен 17:00-де жүздесеміз.